Kulaktan kırıp boydalar, jaksı ənmen tättigi. Köngülge türlü oy salar, əndi süysen, menşi süy. Bugünkü taqırımız ən jene onun kudret jaylı bolmaq. Armıstar, kürmetli körümendir. Eferde Aytarım Bar bağdırlamasы. Jene onun jürgüzüşüsü men Temirlan Rысбек. Bugün bizdin bağdırlamamızda Kazakstan Respublikası'nın Jazuşlar Odağının müşesi. Elimizge belgili kompozitor, әнші, сазгер, өнертанушы, мәдениет қайраткері, Қазақстан Республикасының құрметті азаматы, профессор, көптеген хит әндерінің авторы Аймұхамбет Бейсенбеков қонақта. Аймұхамбет мырза, бағдарламамызға қош келдіңіз. Рахмет. Бағдарламамызды бастамас бұрын шағын бейнематериалға назар аударсақ. Аймұхамбет өнерге ерте әуестенеді. Мектеп қабырғасына көзге түсіп, әнші бола танған. 1966 жылы орта мектепті бітіріп, аудандық халық театрына еңбек жолын бастады. 1967 жылы Бүкілодақтық көркем өнерпаздар байқауының жүлдегері атанып, сол жылы Семейдің Мұқан Төлебаев атындағы музыка училищесінің әншілер бөліміне оқуға түседі. 1971 жылы мемлекеттік Құрманғазы атындағы консерваториясын бітірген соң, 1971-1976 жылдары Республикалық Жамбыл атындағы филармонияда Абай атындағы академиялық опера және балет театрында еңбек етті. 1988 жылдан 2010 жылға дейін Семей филармониясында директорлық қызметін атқарды. Онда Қазақ аспаптар оркестрін 1991 жылы аспаптық брас квинтет, 1993 жылы үрмелі аспаптар оркестрін ұйымдастырып, классикалық музыка мен халықтық музыканы насихаттауға зор күш-жігерін жұмсады. 2010 жылдан 2020 жылға дейін Шәкәрім университетіндегі музыкалық кафедрада профессор болды. Әншінің дауысы толық диапазонды лирикалық тенор. Әншінің репертуары әр жанрлы, кең ауқымды. Ол қазақтың, орыстың, украин халық әндерімен әлемдік классиктер Глюк, Гайден, Верди, Пучини, Чайковский, Глинка, Римский-Корсаков, Рахманинов тағы да басқа композиторлардың шығармаларын Қазақстан композиторларының ән романстарын шебер орындайды. Ал енді бірден сұрағымызға көшейік. Сізді сахнаға алып келген кім? Және ән айтуды қанша жасыңыздан бастадыңыз? Бірінші көрермендерге күніміз жақсы болсын. Еліміз мына жаңа Қазақстан құрамыз деп жатырмыз. Осы жаңа Қазақстанды өркендетуге әрбір азаматымыз күш салсын деп тілеймін. Ал енді сенің сұрағыңа келсек, өнер жолына кім әкелді деп отырсың ғой? Енді әр бір өнер адамының, әр бір жазушы, ақын болсын, кім болсын, оның ұстазы болады. Бала кезінен өзінің еліктеп, соған содан үйренетін. Мен бала кезімнен әкемде, шешемде ән салатын, әкем суырып салма, ақындығы бар болатын. Мына қазақтың Қыз Жібек, Еңлік Кебек, көп қисаларды жатқа айтатын ол кісі. Мен сол өнерге сол кісіден, одан кейін мені 4 жасымнан мен әріп танып жазалатын болдым да, кітапты ерте оқыдым. Әкешім, мен сол кітапты жазу тани салысыменен, ана кітаптарды түнімен отырып оқытатын, оқим олар тыңдайтын. Міне солай әдебиетке ерте әуестендім де, мектепте жүргенде өлең жазып, өлеңдерім аудандық, облыстық газеттерге басылып, менің әдебиеттегі ұстазым, елік дегенім ол қазақтың ақиық ақыны Сәкен Иманасов. Осы поэзиядағы мен кейін ол әдебиетші болам деп осы Семейдің пединституын алып келген мектептің директоры өз әдебиетші болатын. Осында кеп документімді өткізіп, ол кезде Теміржан Базарбаев деген композиторды білесің ғой. Ауылым тамашаның сол біздің ауылдың өзі біз алдыншы атадан қосылатын ағайынбыз. Сол кісінің үйіне тұрдым. Сонда сол кісі маған, сен ән саласың ба? Ән салам, енді 10-шы класс бітіріп келдім ғой, өзім лауреат, облыстық менің лауреатымын. Әнді кішкентай кезімнен салғам, қандай ән саласың? Кендиіптің жан сәулесін. Содан сол жан сәулені салып,
Инди фортепианосы бар, соны мен әлгенде айтып берем. Ой, сен мұғалімдікте нең бар? Сен әнші боласың ғой. Сен Байғали Досымжановтың дауысы сияқты екен дауысың. Оперный дауыс. Сен қойты, ана документіңді алайық. Ол кісі Западеліне музыкальный Төлебаевта. Соған түсірем вокалнеға. Ойбай, мені әкем өлтіреді ғой енді. Әдебиетші болам деп келдім ғой. Жоқ, жарайды, әкең өзім жауап беремін. Деп содан документімді алды да, екеміз барып алып, музыкальный колледжге со вокалнеға түстім деп еттім. Сонымен әдебиетпен қош айтысып, музыкаға 4 жыл музыка училищесін бітіріп, одан консерваторияны бітірдім. Кейіннен Москвадан стажировкадан өттім. Солай өмірім түгел музыкамен кетті. Ал бірақ ана адам бойындағы бар нәрсе қашан болсын дейді ғой, мен 40-тан асқаннан кейін 40-тың ортасына кіргенде қайтадан мына әдебиеттің сатира жанрына. Соныменен екі дүркін Қазақстан сатириктерін бас жүлдесін алып, жазушылар одағына мүше қылып алып, соныменен уже 6 сатиралық кітабым шықты. Сөйтіп мен өнердің, әдебиеттің осы әні, музыка, әдебиет, поэзия осымен өзімнің өмірімді міне өткізіп жатырмын. Өзіңіздің жазған өлеңдеріңіздің арасында өзіңізге ең сүйіктісі және оны кімге арнадыңыз? Өлең бе, әндер ме? Әндеріңіз. Әндер. Әндерді мен бір мектепте жүріп патриоттық жазған әндерім болды. Өзіміздің мектеп бітіргенде өзіміздің класстың хорымен, мектептің хорымен орындап. Одан кейіннен енді ән жазуды консерваторияда оқып жүргенде Базарбай Жұманиязов деген композитор бар, атақты. Сол біраз әндерімді нетіп, сол кісіге көрсетіп ем, сенің бойыңда бар екен мынаның, әндерің жаза бер деп, бір екі әнді мақтап. Одан кейін өзім консерваторияда, фортепианодан атақты композитор Нағым Меңдіғалиевтің шәкірті болдым фортепианодан. Одан кейін сол кісіден көп осы әндерімді жазғанымды, соған гармония, аккомпанемент жазу, соларды сол кісіден көбінесе үйрендім. Сол кісі көбінесе ақыл берді. Енді мен әртүрлі әндер бар, енді махаббат әндері бар. Қыздарға, әдемі қыздарға арнап жазылған. Отан туралы, табиғат туралы, әртүрлі тақырыпта бар ғой. Енді менің негізгі көп халыққа танылып, мына тамашада шығып неткен ол атақты тенорлар орындайтын әнім ол махаббат серенадасы. Сол әнім бағымды ашып кетті десе болады. Осы уақытқа дейін қанша мемлекетте ел намысын қорғадыңыз және шетелде мемлекетіміздің атынан өнер көрсеткенде қандай сезімде болдыңыз? Мен ең бірінші рет осы Семейде музыкальный колледжде бірінші курсты бітіргенде Москвада мына орта оқудардың фестивалі болды. Біздің Қазақстаннан Алматыға бір ай жинап, дайындалып, сол біз Москвада өнер көрсеттік. Бұл 1968 жыл. Біз барғанда мына Гагарин, космонавт қайтыс болып, ана Кремльдің стенасына жаңадан жерленген екен. Соны көрдік. Кремль мавзолейге, Лениннің мавзолейінде, сосын 4 жерде үлкен концерт бердік Москвада. Даже Манежда телевидениеға, Центральный Россияның телевидениясында мен өлең айтып, кейіннен өзім осы Семейге келгеннен кейін жаз кезінде
сабаққа шықтық, Чолпан деген кинотеатрда бір көркем фильм көруге барсақ, о кезде киноның алдында документальный фильм көрсетеді. Сол документальный фильмде біздің самолетпенен Москваға келіп қонып, Сақанада менің өлең айтып тұрған немді көріп, соған керемет бір қуанышта болғанбыз. Міне, сол алғашқы, енді ол біздің Қазақстан, енді біз Москва астанамыз ғой, дегенмен де Россия. Ең бірінші концертпен барған жерім сол Москва. Одан кейін енді Қырғызстан, Өзбекстан, Россияның енді бүткіл қалалардан о Байқалға дейін Әлбек Нишіп екеміз 4-ші курс студент болып жүріп мына комсомолдардың несімен мына Бамдағы теміржолшы нелер соларға концерт қоюмен біз сонау Байқалға дейін Мурманск көп Сибірдің қалаларын бәрін түгел араладым. Кейіннен енді Ленинград, Москва Қазақстанның егемендік бір жыл алғанына біздің филармония Қазақстанның атынан мерекелік концерт бердік. Бибігүл Төлегенова мен біздің Семейдің қазақ халық аспаптар оркестрі бүткіл әлемдегі ең атақты зал Чайковский залы Москваның. Сол залда концерт бердік. Одан кейін шетелде мен мынау Германияда болдым. Франкфурт Майны қаласында. Сосын Испанияның қалаларында, Италияда, Францияда болдым. Ницца деген қаласында, есінде. Енді о жерде көбінесе сол Абайдың қаламқасы, өзімнің махаббат серенадам, сосын көбінесе ана Италияның серенадаларын екі тілде орындадым. Итальян тілінде, қазақ тіліне аударып алып. Өте сол халық жақсы қабылдайтын соны. Міне солай өнердің арқасында Еуропадан мына Қытайға бардық. Неге гастрольменен. Түркияда, Стамбулда біраз жерді араладық осы өнердің арқасында. Бала кезіңізден бастап кімнің әнін сүйіп тыңдап өстіңіз? Біздің кезімізде енді телевизияне болған жоқ бала кезімізде. Ол телевизияне кейіннен 65-66, мына Семейге оқуға келгенде осы телевизияны осы жерден көрдік. Абылай ауылда телевизияне болған жоқ, тек қана Қазақ радиосы. Радиодан ылғи ән тыңдаймыз. Сосын кейін пластинка. Ана пластинка ойнататын не бар, соныменен әншілерді тыңдаймыз. Негізінен мен ана халық әндерінен әсіресе мына опера әншілерін сол бала кезімнен мектепте жүргеннен. Өйткені мен ана Байғали Досымжановтың айтатын әндерін айтамын ылғи. Сон Бекен Жылысбаевтың, Серкебаевтың айтатын әндерін. Ылғи классикалық әндер. Сонымен де өзім сол академиялық опералық әншілікке түстім ғой. Соны бітірдім. Қазіргі кезде еліміздегі қай әншінің шығармашылығын ерекше бағалайсыз? Енді қазір не көп, әнші көп. Өйткені қазір әншілер мына той дегеннің арқасында көп көрім жақсы тұрмыста тұрады. Өйткені әншілердің бәрінде коттедж, екі этаж үйлері бар, ең қымбат машина кім мініп жүр, әншілер мініп жүр. Қазір балалардан бұрын біздің бала кезімізде кім баласы космонавт боламын, профессор боламын, қазір кім баласың десе әнші боламын дейді. Бәрі әнші болғысы келеді. Қазір түгел кім әйтеу әнді айтса да, айта алмаса да, вокалдық кішкентай студия не ашып ап, сонымен қазір жақсы бизнес болып тұр бұл әншілік өнер деген. Енді әнші көп. Әншілер үш түрлі жанрға бөлінеді. Бұл
опера әншілері академиялық. Содан кейін халықтық сыноу, атам заманнан келе жатқан халқымыздың дәстүрлі әншілік өнері. Онда керемет әншілер бар, опера әншілері бар. Мынау одан кейін эстрада әншілері. Енді опералық жанрда бұрынғы Серкебаев, Досымжанов, Түлегенова көп Кәукен Кенжетаев профессор. Сондай ұлы әншілер кетті, оның жалғасы болып келген Ғафиз Есім, Нұржамал Сүйімбаева, біздің менің ұлы ұстазым Бекен Жылысбаевтың шәкірттері, халық әртістері оларда, оларда қазір профессор. Енді кейінгі өсіп келе жатқан әншілердің ішінде міне Шотабаев Медет қазір дүниежүзінің опера театрларына ұялмай барып, гастрольдік сапарменен мынау Жұпар Ғабдуллина сол сияқты жас әншілер қазір көп. Біздің Қазақстанда бұрын бір-ақ опера театры болса, қазір үш опера театры бар. Шымкентте бар, Астанада бар, Алматыда бар. Бұл деген қазақ өнерінің өскенін көрсетеді. Әншілік өнердің, академиялық әншілік өнердің өркендегенін көрсетеді. Бір республикада үш опера театры деген ол керемет жетістік. Балет театры, опера балет, өзі жеке балет театры бар қазір. Міне қазақ өнерінің жетіскендігі қандай. Өміріңіздің 21 жылдан астамын осы қаламыздағы Әміре Қашаубаев атындағы филармонияға арнапсыз. 21 жыл деген ол жүздің төрттен бірі ғой, байытша айтқанда. Осы филармонияда есте қалған қызықты сәттеріңізді айтып өтсеңіз. Мен филармонияға дейін 12 жыл Мұқан Төлеуов атындағы музыка колледжінде бөлім басқардым, мұғалім болдым. Консерватория бітіргеннен кейін ол кезде бізге диплом бермей 3 жылға жолдамаменен жібереді министерство. Сол жолдан мен осы Семейге Төлебаев музыка училищесіне келдім мұғалім болып. Содан сол істеп жүргенде мен өзімнің әгі жазатыным бар, былай кішкене пысықтауда болдым бекен. Мына облыстың, республиканың мәдениет басшыларының көзіне түсіп тағы да әншілігім өз алдына соныменен де таныды. Содан кейін мені мәдениет министрлігінің бұйрығымен осы Семейдің филармониясына директоры қойды. Сонда 21 жыл директор болдым. Одан кейін көркемдік жетекшісі болдым. Былай істедім. Одан кейін мен Чакарым университетіне қосымша істеп жүргем. Кейіннен сол Чакарым университетіне штатқа ауысып, 12-13 жыл сонда профессор, педагог, міне өзіңде менің әннен шәкіртімнің біреуісің. Менің Чакарым университетін бітірген шәкірттерімнің өзі қазір халықаралық, республикалық конкурстардың лауреаты, магистрат бітірген өздері қазір мұғалім болып осы республиканың түкпірінде еңбек етіп жатыр. Аймұхамед Тұрсынбекұлы, Қазақстан композиторлар одағы жайлы не айтасыз? Қазіргі осы одақ әлі күнге дейін бар ма? Және осы одақтың қазіргі жағдайы, осы жастарға қандай мүмкіндік бар, мемлекет жағынан көңіл бөлінеді ме? Бұл бір өте сәтті сұрағың. Өйткені бұл Қазақстанның композитор одағы бұрын мынау Совет одағы кезінде Совет одағының СССР композитор одағы деген болған. Соның қарамағында 15 республикада композитор одағы болды. Біздің Қазақстанда да болды. Ол мемлекеттің қарауында бүткіл қаражатының бәрі мемлекет көтеретін. Ал мына егемендік алғаннан кейін бүткіл одақтардың бәрі жазушылар одағы, мынау композитор одағы, суретшілер одағы, бұлардың бәрін түгел мемлекеттік бюджеттен алып сатты. Бұл кәдімгі бір әлгі қоғам бар ғой әлгі. Орман қорғайтын, жасыл одақ, анау мынау деп тура солармен бірдей болып қалды.
Мине содан кейин барып да бул композитор одагы, жазушылар одагы айтып энди үткөн неше түрлү мүзү карагайдай калы жазуучулары, нелер, алар бар гой анда. Энди Рахмадиев тир кездеринде жазуу композитор одагы да кичкене көзгө түшөт, мына кейиннен мүлдө мына композитор одагы калк биле бермейтин болду. Үткөн Олар бұрынғыдай әр жанрлы симфония оркестрімен, ана бәрін гастрольдетіп, барлық облыстарға шығып, бүткіл композиторлар өздерінің шығармашылық кештерін ұйымдастыратын, үлкен-үлкен пленумдар, съездер, композиторлардың фестивалі болатын, соған қатысатынбыз. Оныңға бәрі қазір азайды, өйткені Композитор одағы, жазушылар одағы бұл кәдімгі бір жай бір қоғам сияқты болып қалды ғой. Сонымен қазір мына әсіресе композитор одағының беделінің түсіп кеткені бұл композиторлардың мына классикалық жанр, симфония, опера жазу, кантат, оратория деген крупный күрделі жанрларды қазір жазатын композиторлар мүлде азайып кетті. Соңғы опера Рахмадиевтің сонау 2003 жылы ұлттық конкурс болды. Сонда сол кісі опера жанрынан Абылай хан менен бас жүлдесін алды. А мен ән жанрынан соның лауреаты болдым. Ұлттық байқаудың. Одан кейін енді Жақында ғана Шымкент театры, ол жерде Майра Мұхамедқызы қазір директор. Ол енді бүткіл әлем білетін әнші ғой. Соның арқасында сол жаңа опера жазғызып, Домалағана деген. Сол опера қойылып, ол Астанада да премьерасы өтіп, бұл бір мына қазақ музыка өнеріндегі әсе классикалық жанр жанрындағы бір үлкен жаңалық болды деуге болады. Өйткені қазір опера мүлде жазылмай кетті. Міне осы Домалақ опера, ана операсы сәтті өтті. Өйткені режиссердің өзі Италиядан келген, суретшілер де бәрі шетелден, дирижер өзіміздікі, әншілер өзіміздікі, қойылымы да жаман емес. Басына аяғына дейін көрдім, есін. Бір сәтті туынды деп ойлаймын. Сондықтан да бұл композиторлар одағы қайтадан күш алып, қайтадан мына жас композиторлардың шығармаларын насихаттауда үлкен жұмыс жүргізбесе, білмеймін қалай болатынын. Бұл енді үлкен бір мына мәдениет министрлігінің қолға алатын шаруасы. Біздің тіпті мына Павлодар, Семей, Өскемен үш облыс біріккен Ертіс өңірі композиторлар одағы болды. Бұл ана Қазақстан композиторлар филиалы болатын. Онда осында осы әуесқой композиторлардың бәрінің басын қосып Теміржан Базарбаев кәдімгідей шығармаларымызды көрсетіп, соған талдау жасап, науқандай не Тұрсынғазы Рахимовтың сәби болғы келет деген әнін сол жазғаннан кейін әкеп сол союз композиторды Теміржан ағаға көрсет, Теміржан аға мына әнің жақсы тарап кетеді, тамаша ән екен деп батасын беріп, сол ән сәби болғым келеді, Тұрсынғазының атын шығарып кетті ғой. Сол сияқты кейіннен бұл композиторлар әлгі филиал Ертіс өңірі. Бұ да аты бар, заты жоқ, бірақ аты бар. Өскеменде қазір несі бар, бірақ ешқандай бір жасалып жатқан шаруа, жас композиторлардың шығармаларын насихаттау, анау мынау енді жоқ. Оның бәрі келеді де неге тіреледі? Гонорарға тіреледі ғой. Композитор бірдеңе жазғаннан кейін оның гонорарын алуы керек қой. Әйтеу жазып тастай бергеннен кейін оны
Ол орындалу керек, халыққа жетуі керек. Сондықтан да бұл Қазақстан композиторлар одағын қайтадан жандандыру бұл мәдениет министрлігінің ең бірінші қолға алатын шаруасы деп ойлаймын. Осы өнердегі ұстазыңыз кім? Және сол кісінің қандай сөзі сіздің есіңізде қалды? Мен өнерде жаңа айттым ғой, мен әдебиеттегі мектептегі Сәкен Иманасов ағайға ақын поэзияда. Ал енді музыкадағы сол мені әдебиеттен музыкаға алып келген, өмірімді бірақ күнде өзгерткен ол Теміржан Базарбаев аға. Сол кісінің ақыл кеңесін көп тыңдадым. Кейіннен консерваторияны бітіргенде жолдамамды осы Семейге өзгертіп осында алып келгенде сол кісі, өйткені мені консерваторияны бітіргенде бізде Талдықорғанда педагогика институты ашылды. Жаңадан оның музыкальный факультеті болды. Сол факультетке мұғалімдікке біздің курстың бітірген балаларды студенттер сонда жіберді. Соның ішінде біреуі мен. Содан консерваторияға Теміржан аға мен сол кездегі колледждің директоры Қамит Сыдықов деген ағамыз екеуі келіп мен тауып алып, сен енді Семейдің Төлебаевтан бітірдің ғой, өзің музыкальный училищеге кел. Ол кезде қазақ кадрлары аз, жетіспейді, мұғалімдердің бәрі орыстар. Сен өз, мен айттым, мен мына Талдықорғанның педагогикасына, маған кәдімгідей уже екі, мен семьям бар ғой, общежитиенің екі бөлмесін беретін болып бәрін келісіп отырмын. Жоқ, сен Семейге жүр. Семей ол Семей. Талдықорған кішкентай ауыл сияқты, нең бар онда? Депті, ол кезде бізге жаңадан ректор болып Ғайза Жұбанова келген атақты композитор Ахмет Жұбановтың қызы ғой ол кісі. Сол кісіге кіріп, менің жолдамамды Талдықорғаннан алды да, министерство бар ақылы осы Семейге. Сонымен Семейге келіп, өміріміз Семейде өтті. Өнер жолында. Енді мына әндегі менің ұстазым, бұл ұлы ұстаз Бекен Жылысбаев профессор, Қазақстанның халық артисі, Ұлы Отан соғысының батыры. Сол кісі сол 71-ші жылы бітіріп бардым, содан соғысының класына түстім, өзі таңдап алды. Содан 5 жыл соғысының мектебінен өттім. Одан кейін оперный класс деген болады. Онда Байғали Досымжанов, кәдімгі өзімнің кішкене кезімнен тыңдап өскен сол кісі, сол оперный класстан профессор бізге сабақ берді. Сол ұлылардың Жандарбеков Құрманбек деген ұлы режиссер, ұлы актер, әнші болған. Сол кісі бір жыл сабақ берді. Бір жылдан кейін ол кісі қайтыс болып кетті. Бірақ бір жыл алдын көріп, сол кісінің де тәрбиесін көрдік. Міне осындай, мен өнер жолында осындай ұлы адамдардың ақылын өсіп, енді Бибігүл апайдың қызы Мәриямгүл екеуміз бірге оқыдық та, ол кісінің менен ерте араласып, Бибігүл апайдың көп, ол кісінің беті менікі сияқты шұбар болатын, шешек шыққан. Мені шұбарым дейтін, еркелетіп. Міне осындай ұлы адамдардың көзін көріп, солардың ақылын тыңдап, солармен бірге жүріп, мына нені Нұрғисаға нені кішкене жақсы көретін, тотияйын дейді 100 грамды. 100 грамды атып соның, соғысының тотияйында бірге іштік. Соның өзі бақыт екен. Солардың көзін көрген кәзімде жастарға өзімнің шәкірттеріме айтам ғой әңгімелі болғай соғысылар туралы. Өйткені біз көзін көрген
солардын үлгүсүн несин биз энди мына арттагы жаштарга берүүбүз керек кой. Сондай өнөрдөгү устаздар осындай. Жалпы күө болуп жаткан жагдай 90-жылдарга дейин совет өкмөтүнүн кезегинде таланттуу әншілердің 90% эсептеп болот. Осы Украина элинен болотун. Ал азыр казакстандык әншілер әлемдик эстрададан өз орнун ойып туруп алып жатыр десек артық айтпаспыз. 2021 жылы еліміздегі әншілердің және музыканттардың жеткен жетістігі де аз емес. Мысалға Иманбек деген атпен танымал ақсулық диджей әлемдегі ең беделді музыкалық жүлденің Грэммидің тағалды егері. Егер атанды, иә, музыкалық жүлденің егері атанды. Димаш Құдайберген және де одан басқа отандық әншілердің жетістігі туралы айтатын болсақ, олар да аз емес. Жалпы осы қазіргі қазақ эстрадасының ертеңі туралы не айтасыз? Қазақ эстрадасы қазір мына Димаш Құдайберген пен жаңағы өзің айтып отырған Иманбек. Иманбек осындай жастардың арқасында тағы да мына Славянский базар, Европадағы конкурстарда біздің әншілер жақында кім барды ғой? Карим. Екеуі, екі барып жақсы. Ресей дауысы. Да, Ресей дегенде де. Біздің әншілер эстрада жанрында үлкен жетістіктерге жетіп жүр. Димаштың арқасында Америкадағылар қазақ әндерін салып, қазақша сөз үйреніп, Жапонияда тұңғыш рет аэропортта тіпті қазақша хабарлама жасаған. Осындай Димаш Құдайберген келді, самолет қонды, оны қазақша айтып. Көрдің бе, бұл ненің құдіреті? Димаш әнші болмаса ол кім? Кәдімгі бір қазақтың баласы. Ол кімге керек? А оның өнердің құдіреті, әннің құдіреті. Алдымен әлемге Европаға қазақ танытқан кім? Ол ән, ол әміре. Әміре Парижде өткен экспода бүткіл дүниежүзінен жинаған ғой талантты әншілерді. Нелер содан Кеңес одағында барған мына Өзбекстаннан, Тәжікстаннан, Қырғызстаннан әр жерден жиналғандардың ішінде біздің осы Семейден Қашаубаев барған. Міне Қашаубаевтың ағаш аяғын тыңдаған ана жерін соның қанша минутқа дейін созғанын бір не жазып апты француздың музыка беті. Мына қаншаға дейін созып ана кісінің вокалдық дыханиясының қандай екеніне таң қалған. Ол енді ешқандай академиялық неде өткен жоқ. Өзің қазақтың әншілік өнерінің өзі кәдімгі академиялық әншілік өнердегі сияқты. Мұнда головной резонатор, мына кеуде резонатор бәрі түгелі қолданылады. Міне әлемге тұңғыш танытып француздардың, орыстардың, бүткіл дүниежүзінің музыка беттерінің, жарысшыларының көзіне түсіп әмірені былай көтерді ғой. Әміремен бірге қазақты да, қазақтың әншісі деп. Ал содан кейін енді әлемге қазақты танытқан әншілер көп. Ол Серкебаев, ол Бибігүл Төлегенова, бүткіл алты құрлықты аралаған әншілер. Міне кейіннен міне Димаш бір жағы эстрад деп те айтуға болмайды. Димаштың әні нағыз классикалық. Настоящий кәдімгі академиялық вокал оныкі. Өйткені эстрада анау головной резонатор мен сопрановый кларатуралар нені айту үшін ол міндетті түрде академиялық прием керек. Сондықтан ол Димаш эстрада емес ол. Ол нағыз академиялық әнші. Нағыз опера дауысы. Бір өзінде 3-4 регистр бар. Мына жақта кларатура, мына жақта баритон. Мал яқтабы ля төменгі зуға алады. Міне бұл деген бір феномен бұл
жалпы әншілік өнердегі бір дүниежүзіне ашылған бір жаңалық сияқты қабылдайды. Сондықтан да сол Димаштың әнінің дауысының құдіретімен қазақтың сөзін фанатиктер еріп жүр, бана Қытайдың қаншама нелері, қай жерде концерті болады, Димаштың солар еріп барып, сол қазақ әнін айтып, қазақша сөйлеп, бұл деген өнердің құдіреті. Қадырдың өлері бар ғой. Әнші мұнда патшахан әмірелге жүреді. Дайын оған ат шапан және қыздың жүрегі дейді. Неге олай дейді? Өйткені Ақан Сері, Біржан, Жаяу Мұса, Әсет бұл халықтың еркелері болған. Әсет Біржан келе жатыр дегенде бүткіл ауылдың нелері соғып шеттен шығып қыздары әдемі киініп соны қарсы алып, оны кілемге отырғызып, жігіттерге көтертпей, қыздар көтеріп, серілерді сондай құрмет көрсеткен. Қазақтың әні бұл қазақтың тарихы. Затаевичтің 1500 ән жинағында жазады ғой. Ромен Ролан да жазады. Бұл қазақтың тарихы дейді мына ән. Қазақтың бүткіл тарихы осы әнінде тұр деп. Сондықтан да қазақтың ән өнері бұл қазақтың нағыз атын шығарған ұлы өнері. Осы ұлы өнерді игерген әншілер де ұлы болып қалып отыр. Ертең Димашты да ұлы деп жазады. Өйткені ол әміреден де асып кетті, Серкебаевтан да бәрінен асып кетті. Димашты бүткіл алты құрлық біледі. Соның арқасында қазақ деген, қазақтың сөзін үйренуі деген бұл. Енді одан артық мақтаныш не керек? Бұл ән құдіреті. Бірақ қазаққа қазір музыка да керек, ән де керек. Но бірінші кезекте президент айтып отыр ғой. Қазір техника мен мына заманауи ғылымды игеруменен қазақтың атын шығару керек деп. Е сондықтан да жастар өнерпазда болу керек, ғылымды да, білімді де бәрін игеру керек. Бәрінен алдыда болу керек. Міне, қазіргі президенттің қойып отырған жаңа Қазақстан бағдарламасының өзі осы. Біз жаңа ойлауымыз керек. 30 жылғы ойлағанымызды, қателіктерімізді түзеп, жаңадан біз зайырлы елдер, демократиялы ел болу басты мақсат. Қазір не? Не бізді құртқан? Бұл жемқорлық, пара, ұрлық. Міне осының бәрін қазір кеше ғана сөйледі осы туралы президент. Сондықтан да қазіргі біздің жастарымызға ана құлқынды ойлау, қазір қымбат мәшіне міне, қымбат не жоқ, бірінші кезекте қазір бізге керегі не? Ол ұлттық идеология. Бірінші, әр азамат өзінің елін, жерін, ертеңін, болашағын ойлау керек. Ол дүние деген қолдың кірі дейді. Ертең өлесің, мама, миллиардтары бар ғой енді ана. 162 бай бүткіл 56% байлықты алып отыр. Солар соны ертең көріне әкете ме? Қалады бәрі. Ал соны мына халқына бер, президент айтып отыр, беріңдер. Көбі бермей қашып кетіп жатыр. Міне сондықтан біздің біздің саясатымыздың ұтылған жері бұл біздің тұңғыш президентіміздің қателігінің бірі. Алдыменен экономика, содан кейін саясат деген осындай бағдарлама болды. Бұл өте дұрыс емес. Өйткені бірінші саясат. Саясат сенімен айланыспасаң, саясат сенімен айланысады. Саясатсыз ешбір қоғам алдыға баспайды. Ол саясаттың ішінде бірінші кезекте ұлттық идеология. Әр қазақ өзінің тілін білуі керек. Әр қазақ өзінің өнерін білуі керек. Сондықтан да қазір тіл мәселесі үлкен жағдайға әкеп тұр. Ендігі көтеріс болатын болса,
осы қазақ тілін қорғауды көтерілісі болады. Мен мұны ешқандай неме ашық айтамын. Өткен шәкірттеріме де айтамын. Мына ұрпаққа да айтарымыз, жастарға да, елге де айтарымыз. Алдымен біз тілімізді тұғырына қондыруымыз керек. Басты саясат біздің еліміздегі жаңа Қазақстанның ұлттық идеология болу керек. Қазіргі кезде осы классикалық жанр және халық музыкасының деңгейі төмендеп бара жатыр деп ойламайсыз ба? Және оның бүгіні мен ертеңі жайлы айтып өтсеңіз. Жоқ, мен халық музыкасы құрып бара жатыр, анау мынау деген ол байбалам. Өйткені кеңес одағы кезінде біздің Қазақстанда бір 3-4 қана халық оркестрі болды. Соның біреуі біздің Семейден. 88 жылы құрдым мен осы Семейде, филармонияда. Ал қазір барлық облыс орталықтарында, барлық қалаларда қазақ оркестрі бар. Бұл не деген сөз? Қазақ оркестрі нені насихаттайды? Бірінші кезекте қазақтың ұлттық музыкасын, күйлерін, әндерін насихаттайды. Барлық облыс орталықтарында, үлкен қалалардың бәрінде филармония бар. Филармония немене ме істейді? Филармония ол музыканы насихаттайды. Бірінші кезекте ұлттық музыканы. Қазақтың классикалық музыкасы, қазақтың дәстүрлі әншілік өнері. Осының бәрі сол филармониялар. Қазақ концерт бар Астанада. Қаншама оперный театры бар. Оның бәрі нені? Ол бірінші кезекте ұлттық өнерді насихаттайды. Сондықтан да ол ұлттық өнер құрып бара жатыр деген емес, ұлттық өнер қайта өркендеп келе жатыр. Қазір дәстүрлі әншілік өнерге барлық музыка училищесінде студенттерді оқытады. Академияда оқиды, консерваторияда оқиды, қаншама 20-30 бір курста оқиды балалар. Мына домбыра мен ана айтатындар. Қалай ол құрайды? Сондықтан да қаншама домбыра, қобыз, неше түрлі бәрін оқытады қазақ музыкасының. Сондықтан да бұл қазақ музыкасы қайта ұлттық музыка гүлденді. Қазір ең бір жақсы кезеңін бастан өтіріп жатыр. Енді кішкене мына академиялық жанр, опера жанры кішкене халық аса сонша бара қоймайды, өйткені қазір эстрада. Эстрада жанры бізде жақсы дамыған, Құдайға шүкір. Бірақ осы эстрадаға салып Гитлердің сөзі бар. Халықтың мына ақыл ойын улау үшін дейді. Бірінші кезекте оларға жаман ән, жаман музыка. Солардың санасын бұзатын музыка мен әнменен бұзуға болады халықты дейді. Көрдің бе, қазір бізде мына әсіресе есті жанрында бір мағанасы жоқ, неше түрлі тілді бұрайтын, нені бұрайтын, ешқандай бір музыкалық, бір эстетикалық бір несі жоқ әндер көбейіп кетті. Екінің бірі композитор болып кетті қазір. Кім ерінбейді, бәрі ән жазады. Өйткені ана техникаменен қатыруға болады. Дауыс жоқ адамнан дауыс жасайды. Қазір міне мәдениет министрлігі заң қабылдады, фонограммамен айтуды тыйым салынды. Фонограммамен айтасың ба, афишаңа жаз. Фонограммамен айтылады. Оның бағасы, билеттің бағасы құны төмен болу керек. Анадан пәлен байысы. Ал толық айтасың ба, өз даусыңмен оригинал. Онда ол кәдімгідей толық билеттің бағасы ол ашық көрсетілу керек. Фонограммасыз жанды дауыспен айтылады деп. Міне аяғы сондай жағдайға келді. Өйткені әнші
фонограмма мен даусын бір жазып алады, бол, бітті, тойда да айтады, концертте тек аузын ғана жыбырлатып тұрады болды. Рахат. Міне, бұндай халтураға да міне қазір тыйым салына бастады. Мысалы, Қытайда біздің талай әншілер барып, айыппұл төлеп қайтты, әрең құтылып. Осы жердегі сияқты ауыздан жыбырлатамын деп. Құлжаға барып, Үрімжіге барып ұсталып. Бұл көп елдерде, мына Россияның өзінде де қазір теле мына съемкаларда болмаса, басқа концерттерде фонограммамен айту тыйым салынған. Сондықтан да бәрі бірте-бірте өз орнына келеді деп ойлаймыз. Бірақ ең басты мәселе бұрын неге ана жеңіл-желпі әндер тарамады? Өйткені көркемдік кеңес деген болды. Радио, телевидение, өз жерде анау мынау әндердің даже өлеңінде сонда жеңіл-желпі болса, ол көркемдік кеңес оны лақтырып тастайды. Темірхан Базарбаевтың Ауылы әнін өзін көркемдік кеңес радиода қабылдамаған. Мынау ән жеңіл. Сондай әкетіп бара жатқан құндылығы жоқ. Ешқандай деп әнді қабылдамайсыз саған. Ауылым ән. Соны кейін отысын Абдулин, Рашид Абдулин сол кісі алып, сол кісі тұңғыш орындап бүткіл елге тарап кетті. Мен оның өзім куәсімін. Темірхан аға сол неге келіп әндерін өткізгенде мен содан шыққаннан кейін гостиницада кезігіп сонда айтты. Ауылымды құт совет алмай тастады деп. Не көрдің бе? Бұл көркемдік кеңес деген әрбір концерттік ұжымда болу керек ол. Театрда, филармонияда. Бұрын біздің филармонияда көркемдік кеңес болатын. Оның төрағасы Темірхан Базарбаев болатын. Біз репертуарға ән алу үшін көркемдік кеңеске әнді тыңдатып барып, содан кейін репертуарға алынатын. Қазір әр әнші өзінің әнін әкелетті болды. Айта береді. Не сондықтан да мына көркемдік кеңес туралы да қазір үлкен мәселелер көтеріліп жатыр. Бұл енді бірте-бірте бәрі орнына келеді деп ойлаймын. Осы айтқан сөздеріңізбен толықтай келісемін, себебі мынадай сөз бар. Бұрынғы заманда дауысы бардың барлығы әнші болса, қазіргі кезде ауызы бардың барлығы әнші деп айтады. Өте жақсы айтылған екен. Осы музыкаға қызығатын жастарға бір мәлімет болсын, қызықты мәлімет болсын, осы вокалдық жанрлар туралы тоқталып өтсеңіз. Енді бұл вокалдық жанр туралы жас әншілерге, мынау өнерге қызығатын жастарға дұрыс айтып өткен. Бұл музыкада вокалдық жанр, бұл енді музыканың ең түпкі атасы ол ән. Барлық музыка әннен туған. Бірінші ән пайда болған. Ешқандай аспап та болған жоқ, не болған жоқ, бірақ адамдар сол ең бірінші өздерінше ән салу содан басталып, кейіннен оны әнге ана қосу үшін әртүрлі аспаптар, әр ұлт өзінің аспаптарын ойлап тапты. Міне содан кейін барып аспаптық музыка туды. Аспаптар скрипка, виолончел, фортепиано, нелер пайда болғаннан кейін ол бірте-бірте ұлғайып опера жанры пайда болды. Опера жанры. Операдан бұрын мынау религиозлық діни музыкада кантата, оратория деген болған. Операның алдында сол жанр пайда болды. Олар енді операның кіштіруге деуге болады оларды. Содан кейін барып опера жанры бұл енді вокалдық музыканың шыңы. Ең күрделі жанр. Өйткені операда бүткіл адам зат ойлап тапқан өнердің бәрі бас қосады операда. Ән бар ма? Хор. Бар ма? Хорсыз опера болмайды. Жеке әнші бар. Одан кейін оны не сүйемел дейді?
оркестр сүймейді. Оркестрде бүткіл аспаптар отыр. Ал енді оған не керек? Операны қою үшін режиссура керек. Режиссер. Операда балет бар. Би. Хореография бар. Операда мынау дизайн, костюм тігу, мода, ана мынау бәріне кейіпкерлердің костюмдерін тігеді. Не ол дизайн өнер. Одан кейін сурет. Сүретсіз операның спектакльдің сүретшісі болады. Ол бүткіл декорацияның бәрін бұрын қолменен салатын. Артындағы декорация қазір световой немен жасайды ғой. Бәрібір ол художник сүретшінің өнері. Енді соңғы сұрағымызға да келіп жеттік. Ән айтуды үйреніп жүрген жас әншілерге ең бірінші академиялық вокалдық тұрғыда ән айтып үйренген дұрыс па, әлде эстрадалық жанрда ма? Жалпы ол әншілік өнер үш түрлі ғой, академиялық, дәстүрлік, соң эстрадалық дейміз. Бірақ соның түп атасы ол мынау вокалдық дауыс қоюдан басталады. Алдымен ән айту үшін не істеу керек? Әншіде дауыс болу керек қой. Сондықтан да ол дәстүрлі әншіде оқысын, эстрадада оқысын, академиясын, бәрібір оған вокалдық педагог. Дауысын қояды, оның дауысы эстрада ма, дәстүр ме, академиялық ба, осы дауысын алдымен анықтайды. Содан кейін барып оны сол жанрларға бөліп, сол кластарға оқытады. Сондықтан да ол бірінші кезекте оның алдымен дауысын жасау керек. Ал оның дауысын жасамай, оның академиялық па, народный ма, не оны айыру мүмкін емес. Сондықтан да бірінші кезекте ол әнші қай жанрға бейім, дауысы қандай, өзіке дауысын ә деп ашқандақ белгілі, дауысы қай жанрда екені, ұлттық жанр ма, академиялық па. Содан кейін кейбір көбінесе мына әншілердің енді бастап келгендегісі сол немен айтады ғой, өздерінің кәдімгі халықтық жанрмен, бірақ вокалдық педагог оның дауысына кәдімгідей неше түрлі сонау 15-16 ғасырдан бергі вокалдық педагогикада жиналған вокалдық жаттығулар бар, пәленбай мыңға жетеді уже вокалдық жаттығулардың өзінің саны. Сол жаттығуларменен әншінің дауысын шынықтырады, оның эстрадық болса эстрадаға бейімдейді, дәстүрлік болса дәстүрлігіне, академиялыққа академиялық. Осы бағдарламамыздың уақыты таяп қалды, енді өзіңіздің жастарға шығармашылық бағытта берер кеңесіңіз болса, көрермендерге айтар тілегіңіз болса, рұқсат. Енді өнерде жүрген, өнер жолына түскен жастарға айтарым, бұл өнер деген инемен құдық қазғандай. Өнерде жүргеннен кейін бірде сәтті болады, бірде сәтсіз, кейде бәрін тастап, кейде бір сәтсіздік көрінғанда, түгелін қолыңды сілтеп, ой осы бәлеге музыкаға да қайдан келдім деп дейтін кезі ол. Ал бірақ кейде бір жеңіске жетіп, анау гран-прилерді алып, еңбегін жанған кезде сол осы өнерге келгеніңе қуанасың. Сондықтан өнер жолы бұл еңбек. Еңбек. 1% талант, 99% еңбек дейді. Кім айтты екен, бір ұлы адам айтыпты. Солай ол дауыс, кейбір мынандай дауыстары барлар, сағанаға шығып бір ән айта алмайды. Ал нәнде ғана кішкентай дауыстары бар әншілер, керемет халықтың сүйікті әншісіне айналды. Ол неден? Ол ана өзінің дауысын қолдана білуінен, еңбегінен. Сол еңбек, оның үстіне таланты болмаса, оны әлгі Мұхтар Әуезов айтыпты ғой, талантты
таланты барға көмектес, таланты жоқтар өздері тауып алады жолын деп. Талантты ашу қиын дейді. Абылай талантсыз аға жүрген нақалдар олар өздері бәрін жасап алады деп. Сондықтан да талантты уақытында тауып, соның көзін ашып, сол бойыңда талант бар ма? Әйтсе бұл өнер деген кәдімгі әсіресе мына әншілік өнер бір наркотик сияқты. Бұнымен бір уландың ба? Сен жақсы әнші бол, жаман әнші бол, сол соның жолында боласың. Осы бағдарламамызға алтын уақытыңызды бөліп келіп отырғаныңызға рахмет. Бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.